Сәлем. Мен мынау менің машинам. Ал менің досым Кунг-фу Панда. Ол басым кірпішке соғып алыпты. Одан кейін мен құйрығымды бір жерден жұлдырып алдым. Себебі менің ажарымнан қанап кеткен. Мынау менің машинам. Мен мына машинаны айдай аламын деп ойлайсыңдар ма? Я айдай алам. Ал мына машинаны мен айдай алам деген жоқ. Мен мына машинаны айдай алам. Сен айдай алмайсың. Айдай алмайсың. Айдай алмайсың. Оспандар. Жарайды. Мен оған ренжідім. Мына мен машинам. Себебі мына машинаны мен айдай алам. Бұл қорқынышты ғой. Мен отырып көрейін. Бұл менің машинам. Түк істемейді. Қарасаңдар. Көмектесіңдер! Менің машиналар завод етіліп жатыр ма? Мен бар ғой, Кунг-фу Пандамын. Сол үшін мынаны аяқпен берем. Тағы да басымды соқты дубоя башка. Кешіріңіз, көлмеуіңіз керек еді. Мынау мына жерге чалынып бүйтіп құлағын. Енді біз машинамызды айдап көрсетейік, иә? Иә, достым, жарыс ұяңдамдыр. Иә дедік, енді кеттік. Видеоны өшір.